Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Қайролла Жанбота Ботаұлы. Мен Павлодар қаласы Павлодар технологиялық колледжінің дене пәнінің мұғалімімін және де сертификатталған АФК маманымын. Бүгін мен ерекше балаларға арналған жаттығуларды көрсетемін. Бұл жаттығулар балаларға ғана емес, дене пәнінің мұғалімдеріне, АФК және ЛФК нұсқаушыларына, сондай ақ ата аналарға өте пайдалы құрал бола алады. Бейнежазба ашық және қолжетімді түрде. Бірге дамып, денсаулықты жақсартайық. Біздің келесі жаттығу ол аяқтың сан бұлшықеттеріне арналған жаттығу. Қане, бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Өте керемет, өте жақсы. Мұнда басты назар аударатын нәрсе: аяқтың арасы иықтың деңгейімен бірдей болуы керек және де баланың көңіл күйі мен жағдайына қарау керек. Келесі жаттығу ол аяғымызды тік ұстаймыз, көтереміз. Осылай біз артқы сан бұлшықеттерін оятамыз. Дәл осы қалыпта аяқтың ұшын созамыз. Осы қалыпта 2 секунд ұстаймыз, жібереміз. Тағы да алмаз. Бір, екі. Өте керемет, өте жақсы. Келесі жаттығу енді аяғымызды өзімізге қарай тартамыз. Осы қалыпта көтереміз. Бір, екі, жібереміз. Тағы да бір, екі, қоямыз аяғымызды. Дәл осылай жаттығуды екінші аяққа қайталаймыз, аяқтаймыз.